Егер де сіз киім дүкенін ашам десеңіз, тауар сатып алатын қаражат керек. Барып тауарды сатып аласыз. Өзіңіздің дүкеніңіз болмаса, дүкенді жалға аласыз. Жиһазды заказ бересіз деген сияқты. Ол да шығын. Содан кейін сіз сатушыны жалдайсыз, сатушыға да төлейсіз. Содан кейін отырасыз. Маған сатып алушылар қашан келеді? Сәлем, мен болашақ миллионерлерім, менің YouTube арнамның көрермендері. Сіздермен әдеттегідей Сәкен Сабина ханым 8 жылдық тәжірибесі бар практик тендерщикпін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз тендерлік бизнестің артықшылығы неде? Осы сұрақты маған жиі қояды. Тендерлік бизнестің артықшылығы неде? Неліктен сіз именно осы тендермен айналысып кеттіңіз? Біреулеріңіз білесіздер, біреулеріңіз білмейсіздер. Мен негізі актрисамын, көп жыл телеарнада жұмыс істегенмін, танымал болғанмын, бірақ аяқ асты мен тендерлік бизнеске бет бұрып кеттім, және де осы тендерлерден нәтиже шығарып, өте көп артефакт алдым. Бірақ бұл бүгінгі тақырып емес, бүгінгі тақырып неге тендерлік бизнес және де тендерлік бизнестің артықшылығы неде? Мысал, сіздерге мысал ретінде түсіндірейін. Мәселен, егер де сіз бір дүкен ашам десеңіздер, қазір енді не көп, дүкендер көп, біреу магазин ашады, продуктовый дүкен ашады, біреу тағы да бір кәсіп бастағысы келеді. Егер де мысал ретінде киім дүкенін қарастыратын болсақ, егер де сіз киім дүкенін ашам десеңіз, онда сізге біріншіден тауар сатып алатын қаражат керек. Сіз бірінші қалтаңыздан қаражатыңызды шығарасыз, барып тауарды сатып аласыз, оны алып келесіз, содан кейін дүкен іздейсіз. Өзіңіздің дүкеніңіз болмаса, әрине, онда дүкенді жалға аласыз. Дүкенді жалға алсаңыз, оның ішінде әрине өзіңіздің талғамыңызға сай ремонт жасайсыз, ол да шығын. Содан кейін сіз барлық киімдеріңізді әдемілеп ілесіз, оборудовать етесіз, жаңағы магазинде вешалка аласыз, тағы да полкалар қоясыз, жиһазды заказ бересіз деген сияқты, ол да шығын. Содан кейін сіз сатушыны жалдайсыз, сатушыға да төлейсіз, сөйтіп деп дүкеніңіздің ашылу салтанатын жасайсыз, лентаңызды қиясыз, содан кейін отырасыз. Маған сатып алушылар қашан келеді? Кім менің көйлегімді, болмаса кім менің пиджагымды сатып алады деп сіз сатып алушыларды күтесіз. Демек, ол кәсіпті ашу үшін сіз бірінші өзіңіздің қалтаңыздан бәленбай ақша шығарып ашасыз, және де ол тауардан қашан пайда түседі, және сатылым қашан басталады, және қандай көлемде болады сатылым деген, бұл сұрақтарға сіз нақты кәсіпті ашпай жатып, бұл сұрақтарға нақты жауап бере алмайсыз. Бұйырғаны болады. Ал енді тендерлік бизнесті қарастырайық. Неліктен мен тендерлік бизнесті таңдадым? Мен өзі негізі риск, тәуекелді өте жақтатпайтын адаммын. Неге мен тендерлік бизнесті таңдадым? Себебі бұл жерде әрине кез келген кәсіп ол риск, бірақ бұл жерде өте минималды. Неліктен дейсіз ғой? Себебі бұл жерде сатып алушы мемлекеттік мекеме. Демек, мемлекеттік мекемеге бюджет көп бөлінеді, триллион теңге бөлінеді. Миллиардтаған суммалар бөлінеді. Сатып алушының төлем қабілеттілігі 100%. Егер де сіз тендерді ұтып алсаңыздар, онда заказчик сізге 100% төлейді қаражатыңызды, егер де сіз өзіңізге алған міндеттемелерді орындаған жағдайда. Енді қараңыз, тендерлік бизнесті қарастырайық. Тендерлік бизнесті әрқайсыңыз базарға барған шығарсыздар. Көз алдыңызға базарды елестетіңіз. Мәселен, біз базарға барған кезде, жеміс-жидекті алған кезде, базарға кірген кезде қаншама сатушы тұрады. Әрқайсының жеміс-жидектері алдында тұрады. Сіз барасыз, ұстайсыз, көресіз, иіскеп көресіз ба, дәмін көресіз ба, әйтеуір таңдауыңызды жасап сатып аласыз. Бірнеше сатушыдан сіз біреусін таңдап сатып аласыз. Ал енді тендерлік бизнесте қалай? Мәселен, бұл жерде керісінше. Сіз мәселен сатушысыз, базарға кіресіз, бірақ ол жерде сатушылар емес, сатып алушылар отырады.
Сіз оларға қарайсыз, так, сіз қағаз сатып алғыңыз келеді. Көрейін, сізге сатайын ба, сатпайын ба? Мәселен, аха, сізге жиһаз керек екен ғой. Жақсы, көрейін, ойланып көрейін. Бұл жерде тендерлік бизнесте сатып алушыны сіздер таңдайсыздар. Демек, бірінші сұраныс бар, нақты. Мәселен, 10 мың пачка қағаз, болмаса 10 мың стөл, или болмаса енді кез келген нәрсені сатып алады ғой, кез келген бухгалтерские услуги 10 миллионға деген сияқты. Нақты сұраныс бар, нақты цифрлармен, нақты көлемменен. Кез келген товар, қызмет және жұмысты заказчик не сатып алғысы келеді, ол барлығын сипаттап жазып береді. Сіз сатып алушыны басынан шертіп тұрып, жүріп тұрып таңдайсыз. Демек, сіз бірінші өзіңіздің қаражатыңызды салмайсыз. Бірінші сіз сатып алушыны таңдап аласыз. Содан кейін тендерге қатысатын боласыз. Содан кейін тендерді сіз заң аясында ұтқан жағдайда, келісім шартына қолыңызда болған жағдайда ғана товарыңызды жеткізесіз, болмаса қызметіңізді атқарасыз, болмаса жұмысыңызды атқарасыз деген сияқты. Демек, сіз товарды тек қана тендерді ұтқан жағдайда ғана сатып аласыз. И бұл жерде, мәселен, сіз товарды жеткіздіңіз, болмаса қызметіңізді атқарып бердіңіз, болмаса жұмысты жасап бердіңіз. Заң аясында заказчик 30 күннің ішінде төлейді. Және де, бірақ практика жүзінде ақша бір 7 күннің ішінде түсетін шығар. Ары кетсе. Байқасаңыз, көрдіңіз ба? Таразыға қоятын болсақ, жай қарапайым кәсіп, болмаса тендерлік бизнес. Менің ойымша, тендерлік бизнестің артықшылықтары өте көп. Енді тендерде не сатып алады деген сізде сұрақ туындап жатқан шығар. Тендерлік бизнесте 3 нәрсе сатып алады. Біріншісі бұл товардың кез келген түрі, қызметтің кез келген түрі, және де жұмыстың кез келген түрі. Тек қана тендерде бьюти индустрияға қатысты тырнақ өсіру, кірпік өсіру, шаш жалғау, болмаса шаш бояу деген сияқты қызметтер сатып алынбайды. Басқасының барлығы осы тендер арқылы сатып алынады. Товарлардың барлық түрі, қызметтердің барлық түрі және жұмыстың барлық түрі тендер арқылы сатып алынады. Қосымша сұрақ. Сіз мүмкін ойлап жатқан шығарсыз, осы тендер тоқтайтын күні бар ма? Мүмкін қашан тоқтайды тендерлер? Тендерлер ешқашан тоқтамайды. Ешқашан. Тендерлік алаңдарда жұмыс 24/7 жүреді. Кез келген уақытта сіз тендерге заявка бере аласыздар. Ал егерде сіз тендерге қалай заявка берем? Кез келген тендерді парасыз, танысыз, көкесіз қалай ұтып алам? Және де мен үйренгім келеді. Тендерлік алаңдарға қатысқым келеді десеңіздер, онда бұл видеоның астындағы сілтемеден өтіп, толық тегін консультация алып алыңыз. Ал егерде сізге бұл видео пайдалы болса, онда біздің арнамызға жазылып қойыңыз, колокольчикке басып қойыңыз. Келесі видеоларды сіз уведомление келіп сізге бірінші болып көретін боласыздар. Егерде сізде тендерге қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, видеоның астындағы комментарийге жазыңыз. Мүмкін келесі видеода мен сіздің сұрағыңызға толық жауап беретін болам. Кездескенше. Әрекетке берекет.